Шымкентте жылан қаптап кетті. Соңғы айларда құтқарушылардың көмегіне 120 адам жүгінген. Бауырымен жорғалаушылар тұрғын үй мен аулаларға кіріп, жұрттың үрейін туғызып жатыр. Жедел құтқару жасағы бұл жағдайға олардың жұптасу кезеңі мен күннің күрт ысуы да әсер етуі мүмкін екенін айтады. Қаптап кезінде жыландар жертөле мен туннельдерден де табылды. Мамандар оларды арнайы құралдың көмегімен ұстап, қала сыртына шығарып тастаған. Шақырындар күніне 5-6 рет болып кетеді. Кей апталарда 10 шақта күніне сондай шақырындар шығып кетіп тұрады. Енді әртүрлі болады жыландар, енді улысыз да бар, улысыз да бар. Астана енді улысыз ғой. Сары жылан, қара жыландар, шұбар жыландар кездеседі. Оны жаңағыдай біздің жігіттер алып қауіпсіз жерлерге шығарып тастайды.